Баршаңызға сәлем, құрметті оқушылар. Сіздермен бірге мен, Қамит Аружан, сіздердің математикадан жас мамандарыңыз. Бүгін бізде математикада қолданылатын лайфхактардың 4-ші бөлімі. Сол себептен бүгінгі есепте қандай лайфхактар қолданылады екенбіз, соны бірге шешіп тастайық. Өзі лайфхактар туралы видео өте қысқа болады, себебі біз тез арада қалай шығарылу керек есептерді, оған қалай қолданылу керек лайфхактарды сол туралы болатын болады. Сол себептен бүгінгі бізге берілген бірінші есепті қарайық. Бізде бұл жерде теңсіздіктер жүйесі берілген екен. Мысалы біз үстіндегі біріншісінен x квадрат минус 2x минус 24 тең 0 деген квадраттық теңсіздіктен Вейт теоремасын өттік қой біз YouTube арнасында. Соны қолдансақ болады. Мысалы 24-ті мысалы қандай сандардың көбейтіндісі? 12 мен 2-нің, 24 пен 1-дің, немесе 6 мен 4-дің. Енді осылардың қайсысын біз қосқанда немесе азайтқанда 2-ні береді. Өйткені бізде ортасында 2 бар ғой, Вейт теоремасы естеріңізде болса. Яғни бізде 6 мен 4-ті азайтсақ, ол бізде 2-ні беретін болады. Яғни біз тұрамызда x квадрат минус 2x минус 24 тең 0, 6 мен 4 x дейміз. И қайсына енді минус береміз. Яғни үлкен таңбасы минус болған кезде бізде минус 2x шығады. Сол себептен x тең плюс 6, x тең минус 4. Енді қарайық. Бізде кіретін аралық минус 4 кіру керек және 6 кіру керек. Ол қандай варианттарда көрсетіліп тұр? А вариантында 6 кірет деп тұр, бірақ минус 4 тоже кірет деп тұр. Қазір көріп тұрсыздар, біз ветпен шығарған кезде 6 мен 4-ті кіргіздік. Кіріп тұр, кәдімгідей. Енді біз нақты білдік 4-тің кіру керек екенін. Біз енді қарайық. Мына жерден примерно 0-ді және 4-ті алайық. Енді орнына қойып көрейік. 0 минус 0 минус 24 кіші немесе тең 0-ден. Минус 24 кіші немесе 0-ден деген ол дұрыс. Бірақ астына қойып көрегенді. Астындағысында 0 минус 0 немесе 0-ден үлкен. 0 0-ден үлкен деген ол бізде дұрыс емес. Яғни бізге 0 керек емес деген сөз. 0-ді алып тастаймыз. Енді 4-ті қойып көрейік. 4-ті қоятын болсақ, 16 минус 8 минус 24 кіші немесе тең 0-ден. 0 кіші немесе тең 0-ден деген дұрыс. Мінекей. 16 минус 16 0-ден үлкен. 0 үлкен 0-ден деген ол дұрыс емес бізде. Вот, мұна бізден дұрыс емес болды. Яғни бізге 0 кірмеу керек және 4 деген сан кірмеу керек. Ол бізде В варианты. Келесі есепке көшсек, мінекей келесі есепте бізде жақындатып қарайық. Теңдеулердің көп мүшеліктердің теңдеулер жүйесі, көп мүшеліктер деген тақырыптар бойынша. Яғни бізде осындай есеп келсе, біз не істейміз? Біз бұны кәдімгідей жіктеп бөлу деген тәсілмен шығаратын боламыз. Минус 2x квадрат минус 13x плюс 9 бөлеміз x минус 2-ге. Бірінші 2x кубтан береміз. Сол кезде 2x-тің 4 дәрежесі минус 4x-тің куб дәрежесі азайтылған болады. Мына 2 қысқарып 0 болады да, минус пен минус плюс болып. Минус 11x куб болады. Сомен минус 2x квадрат болады, қасына түседі. Сосын келесіде біз плюс 11x кубты береміз. Ол бізде 11x куб болып жазылады. Одан кейін минус 22x квадрат азайтамыз. Мына екеуін азайтқан кезде 0 болады. Мынадан 20x квадрат шығады. Қасына 13x түсетін болады.
13x'ге біз плюс 20-дан береміз. 20x'тан береміз. Сосын бізде 20x квадрат болады да. Азайтылған 40x болады. Одан бізде 20x квадраты қысқарып кетеді де, минус 27x плюс 9 қалады. Плюс 9 қалады. Мына жерін өшіре тұрайын. Бізде 27x плюс 9 қалды ғой. Сол себептен біз мына жақтан 27-ні береміз өзін. Сол кезде 27x минус 54. Азайтқан кезде 0 болып кетеді да. Минус 54 пен 9-да қосатын болса, плюс 63 болады. Яғни қалдығы бізде 63 болып тұр. Көрдіңіздер ғой, мінекей, біз бұл нәрсені не үшін жасадық? Яғни, бұндай көп мүшелікке x минус 2 бөлінетін болса, онда бұның бір түбірі 2-нің өзіне тең деген сөз. Сол себептен біз тұрамызда, сол себептен біз бір түбірі 2 болғандықтан, x-тің орнына 2-лерді қойып шығып, мән табатын боламыз. Так, теңдеуге қояйық. 2 көбейтілген 16 плюс 7 көбейтілген 8 минус 2 көбейтілген 2-нің 2 дәрежесі 4 минус 13 көбейтілген 2 плюс 9 тең. Так, енді бәрін қосатын болсақ, 63 шығады екен. Көрдіңіздер ма? Жауабы сонда D. 63 деген вариант дұрыс деген сөз. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай, бізге осындай тақырыптағы есептерді біз сіздермен бірге талқылай отырып, математикада қолданылатын лайфхактар, ұбт-да қалай тез шығаруға болатын лайфхактарды бірге үйрендік. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Және де ютубтағы сабақтарды көріп жүріңіздер.